Аймақта жыл басынан бері карантин шектеулерін бұзудың 189 дерегі анықталған, оның 135-і той жасау. Мониторингтік мобильді топтармен анықталған кемшіліктерге тоқталған құзырлы орган өкілдері облыстағы қылмыстық ахуалдың 90-дық көрсеткішін жария етті. Үш айда аймақта ауыр қылмыстар, пәтер және мал ұрлығы, бұзақылық қылмыстары біршама төмендеген, дегенмен бұл криминогендік ахуал алаңдатарлық жағдайда емес дегенді білдірмейді. Керісінше аса ауыр қылмыс, яғни кісі өлтіру фактілері артып, үш айда 301 алаяқтық қылмысы тіркелген. Жол қауіпсіздігіне қатысты алаңдатарлық мәселе көп. Жыл басынан бері 64 жол көлік оқиғасынан 20 адам қайтыс болып, 90 адам әртүрлі дене жарақаттарын алған. Автокөлікті мас күйінде басқарған 203 жүргізуші жазаға тартылыпты. Бала тәрбиесіне немқұрайлы қараған 39 ата-анаға әкімшілік жауапкершілік көзделіп, қаңғыбастық пен кезбелікке салынған 90 жасөспірім бейімдеу орталығына орналастырылған. 21 жылдың 3 айында 301 алаяқтық қылмысы тіркеліп, 54-і немесе 18% ғана ашылған. Бұл қылмыстың ерекшелігі жәбірленушінің алданып, мүлікті өз еркімен беруінде. Қылмыскерлер пәтер, жер учаскесін жеңілдетілген несие алып беремін деп, жұмысқа орналастыруға көмектесемін деп, жәбірленушінің ақшаларын иемденуде. Соңғы кезде ақпараттық технологияның дамуына байланысты аталған қылмыстардың көбі интернет арқылы жасалынуда. Сондықтан бейтаныс, толық білмейтін жеңіл табысқа уәде берген адамдарға сенімділік танытпауды сұраймыз.